Қазақстанда Pfizer вакцинасы 10 қарашада кешкісін келетіні хабарлады. Алматы халықаралық әуежай баспасөз қызметінің алдын ала таратқан мәліметіне сәйкес, ақшта әзірленген екпенің алғашқы партиясын Qatar Airways әуе компаниясы бүгін сағат 19:45-те Алматыға жеткізеді. Үкімет Pfizer-дің 4 миллион 230 мың дозасын сатып алған, қанша қаржы жұмсалғанын ашып айтпады. Америкалық вакцина алдымен балалар мен жүкті әйелдерге салынады. Исторический вакцинация детей. Балаларды вакциналау бұрыннан білім мекемелерінде жүргізіледі. Сол сияқты COVID-ке қарсы екпеде мектептер мен егу пункттерінде салынбақ. Бұл тек баланың ата-анасы немесе ресми өкілінің рұқсатымен ғана жасалады. Представители несовершеннолетних и подростков. Министрлік дерегінше америкалық екпені арнайы дайындалған медицина мамандары салады. 2,5 мың қызметкерді дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен Pfizer компаниясының адамдары оқытқан. Складта алып келінем дегенше минус 60-90 градус. Ол біздің емханаға келгенде минус 20 градуста сақталады, бір ай сақтауға болады. Ал вакцинаны ашқаннан кейін 6 сағаттың ішінде бөлме температурасында 6 сағатқа сақтауға болады. Бір флаконда 6 адамға салынады. Яғни біз 6 адамды қарап тексеріп болғаннан кейін бір флаконды ашып, сол жерде уже бәрін салып бітеміз. Pfizer-ді Қазақстан үкіметі мамыр айында әкелеміз деген, бірақ жоспарын орындай алмады. Сол кезде президент Қасым Жомарт Тоқаев жұмыстың кешеуілдеп жатқанын сынаған. Вакцинацияға бара жатқан балаға міндетті түрде тамақ беру керек, баласына айтып түсіндіру керек, қорқатын ештеңе жоқ. Вакцинаның аллергиясы бар. Анафилактический реакция болды деп айтамыз. Сонда бір ауыр дәрежеде болған адамдар ғана. Ал әрмен қарай, значит, денесінің қыз басы көтеріліп тұр, жедел аурумен ауырған адамдарға алмау керек екпенім. Бүгінге дейін Қазақстанда қанша баланың COVID жұқтырғаны туралы ақпарат айтылмады, бірақ тамыз айының соңында министрлік жыл басынан бері 50 мың жеткіншектің сырқаттанғанын хабарлаған, әрі биыл балалар арасындағы дерт ауыр өтіп жатыр деген. Нет, я не буду. Я считаю, что у ребенка есть свой хороший иммунитет. Зачем его прививать? Мен салық зарядым, я. Ну, өйткені ол керек қой. Мен өзім салғанда мен обратный реакция берген. Мен өзім 2 аптадай ауырып жаттым. Енді балаларымыздың амандығы үшін әрине салдыруға тырысамыз. Мы сами переболели ковидом, мы думаем, это очень плохая болезнь. Она необходима, иначе все будут вот так ходить, заражать всех. Қазір Қазақстанда отандық Казвактан бөлік Ресейдің бір Қытайдың екі екпесі егіліп жатыр. 10 қарашадағы мәлімет бойынша Қазақстанда коронавирусқа қарсы вакцинаның екі компонентін алғандар 7 миллион 700 мыңнан асқан. Әсімгүл Мұхитқызы, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.